جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті бауырлар құрметті көрермендер міне Құран кереметтілігі бағдарламасы Алла Тағаланың қалауымен өз жалғасын табуда бауырлар Құран жаттау үшін арнайы уақытыңызды жігеріңізді бөлу керек бұл Құран жаттаудағы ең басты қағидалардың бірі егер Құран жаттағыңыз келсе, менің уақытым жоқ. Пәлен күні, түген күні жаттаймын демеңіз. Құранға күнделікті уақыт бөліңіз. Уақытым жоқ дейсіз де, басқа мен бос әңгіме айтып отырасыз. Мен сенімді түрде айта аламын. Көпшілігіміздің уақытымыз бар, бірақ өз-өзімізді алдаймыз. Мәселен, Алла сақтасын, сіз жүрек ауруына шалдықсаңыз, дәрігер сізге күнделікті 1 сағат уақытты өзіңізге арнаңыз десе, Сіз сол уақытты не істейсіз, өзіңізге арнайсыз. Ал Құран ше? Құран сол денсаулық секілді өте маңызды. Өйткені ол Алла Тағаланың сөзі. Ал Алла Тағаланың сөзі кез келген мұсылман үшін өте маңызды рөл атқаруы керек. Міне құрметті көрермендер, бүгінгі біздің Құран кереметтілігі бағдарламамыздың кейіпкері, ислам танушы, баршамызға белгілі уағызшы Арман Қуанышбаев ұстазымыз. Ассаламу алейкум ұстаз. Сізге қояр алғаш сауалымыз ол, мына Құранды неше жастан бастап жаттадыңыз? Құран жаттау бір мен үшін бір қызық жағдайларға толы болды. Оны жаттайын деп бір қатты басында 15 жасымнан бастаған екен. Ол кездерде, алғашқы кезде сол араб әліпбиін үйренем деп сол қолдан оқи бастадым. Бұл енді советтің дәуірі, сол 91-92 жылдар болу керек. Сол бір кездерде мектепте оқып жүретін кезімізде бір кісі сол араб әліпбиінен сабақ берем деді. Мен өзім тіл біліміне өте құмармын. Сол кездің өзінде бірнеше тіл үйреніп жүретінмін. Мысалы, француз тілі, неміс тілі, ағылшын тілі, испан тілдеріне қызығып солардан. Сол кезде араб тілін үйретем дегеннен кейін сол кісіге баратын болдық. Не осы арқылы енді сөйтсек, ол кісі араб әліпби дегенде бұл жерде тек алфавитті үйретіп, оқу жазуды үйреткеннен кейін оны аудармасы емес, бәлкі Құран жаттатуға түсіретін адам екен. Енді ең алғашқы ұстаздарым әлбетте осы Кентау қаласында Мамонов Мұхамеджан деген кісі болды. Әліппен танытқан сол кісі. Кенчелік ол кісі сол жақсы оқығаннан кейін Сәдуақас Олжабай деген кісі бар. Қазірде бар ол кісі. Алла разы болсын, үлкен қари кісі. Құран жаттаған қари бар бізде. Сол кісіден барып Құран жаттасаңыз деді. Мен енді Құран жаттау не екенін, қалай екенін, оның мәнін орнын білмейтінмін ешқандай да. Сол бір қызығып, жай ғана тіпті оның түбінде ешқандай мақсаты жоқ бір балалық қызығумен бардым. Бірақ енді жасым сол кезде 15-ке келіп қалғаннан кейін, енді боз бала болғаннан кейін ұстазымыз майда балалар алады екен. Мен үлкендік қыла бастадым. Сонан соң кейбіреулер енді сол жерде бұл жасы келіп қалды, бұл енді 15 жас қыз балаларға қарайтын кезі, шаш қайыратын кезі, бұл Құранға қарамайды деп, сонымен мені Құран емес, сен білім үйрен деп, сол жерде бірінші үзілу басталды Құраннан. Ең алғашқы үзілуде сол жерде бір параға жетер жетпес, сол жарты пара Құран жаттай бастағаннан жұрттар жоқ, бұның жас кеп қалып, бұл Құран жаттамасын деді. Кейбір кісілер тіпті сенен қары шықпайды деп те айтты. Сен Құран жаттай алмайсың, ол саған бұйырмаған, ол саған бұйырмаған, сенің жасың кеп қалды деді. Сондай шығар деп енді
сол күй кеттік. Содан соң Өзбекстанда оқыдым, білім. Араб тілін үйрендім, біраз дін таныдым. Сол алғашқы біздің Орта Азия мектебін, ислам мектебін сол жерден таныдым. Абу Ханифа мазхабының ең алғашқы сатылары. Сол Мұхтасар Уиқая болсын, сол басқа, сол діни білімді сол жерден сауаттанып жүріп, өзім Құран жаттап жатқан кісілердің жанында жүрдім. Енді Алла Тағала тағы да сол жерде бір алып келді алдыма. Бұл жерде де Құран жаттайыш деген тіпті тағы да ниет болмады, бірақ жай ғана сол қари балдарменен солар тезірек жаттаса екен деп, өткен Құран сауатым бар болғаннан кейін сол жерде жүріп бір екі парадай Құран жаттадым алғашқы кезде. Сол Құранды өте жақсы сауатты оқиды дегеннен кейін менің қолыма тіпті Құранды сол қари балдардың бір майда балаларды қолыма беріп қойды. Осы балаларды кішкентай сен оқу сауатың жақсы, өзің жаттамасаң да кітапқа қарап жаттата аласың деп соларға сабақ бере бастадым. Аздап бір еш болмағанда бір жерге шейін жеткізіп бер, сонан соң үлкен ұстаздарға береміз деп. Сол балалар тезірек жаттасын деп солармен жарысып жаттай бастадым. Сөйтіп өзім білмей сол 15 параға шейін жаттап тастаппын сол жерде, сол балалармен. Онда да ниет болмады. Өйткені сол баяғыдай менен қары шықпайды деген ой келді да. Бірақ енді сол білімде біраз жетістіктерге жеттім. Ұстаз болдым сол жерде жүріп. Ұстаздық қылып өзім бір 25-30 адамға сабақ беретінмін. Сол адамдарға сабақ беріп жүріп, сол өзімнің Құранға деген мұқтаждығымды сезіне бастадым. Өйткені білімді адам, мысалы, діннен сөйлеп атқан кезінде, егер Құранды жаттап өткермеген болса, бір рет бастан аяқ оны түсініп, ұғынып алмаған болса, мысалы, сол діннен сөйлеуі әрдайым аяғынан шалып тұрады екен оны. Өйткені, мысалы, дін туралы мәселе айтып жатқанда Құраннан мысал келтіру керек болып қалады. Бұл Құранды оқымағаннан кейін бұндай аят бар ма екен, жоқ па екен, бұл туралы Құранда айтылды ма, айтылмады ма деп ойланып, немесе ол уақыт алып қалады. Немесе тіпті уақыттан бұрын ол кісінің қинап та қояды, мысалы, аяқ астынан ол мәселеге жауап та бере алмай қалады. Сол үшін бұл кемшілік сезіне басталды маған. Сөйтіп жүріп, сол бермен келдім, сол Шымкентте қызмет еттім, аудармашы болып, арабтардың жанында жүріп. Сол жерде жүріп, Құран жаттайтын курста тағы да сабақ беруіме тура келді. Өйткені бір ұстаздар ауырып қалды да, араб ұстаздарымыз ауырып қалып, Құран жаттатып жүрген мен орнына сабақ беруге қойды. Сол мынау Ерсін Әміре деген жігіттер бар, соларға сабақ бердім. Сол жерде жүріп, сол балаларға сабақ беріп жүріп, өзім қызығып тағы Құран жаттай бастадым солармен бірге. Онда да қари боламын деген тағы да үлкен ниет қойған жоқпын, сөйтіп бір 22 параға шейін апарып бастадым. Оның бәрі шалай еді бірақ. Осылайша жүріп, ақыры бір қызығып шетелге оқуға кеттім 99 жылдары. Сол 99 жылы шетелде оқуға барғаннан кейін қарасам, мен оқуға барған жылы сол енді өзі каникул уақытында бардым. Университетте балалар жоқ. Аз бір-бірен саның шеттен келген балалар ғана жатыр, негізгі халық жоқ. Сосын мен неге оқу жоқ десем, оқу жылы басталған жоқ. Сен документің тапсырып қойдың, Құда қаласа қабылданамыз, осында сен жата орында жата бер, оқу жылы қалай басталады, соған шейін күтесің деп. Бұл неше уақыт деп, екі айдай уақыт деді. Екі айын не істеймін, бекер жатам ба деп Құран жаттадым. Сол ол кезде енді шынымен беріліп жаттайш, ақыры екі ай, үш ай уақытым бар екен. Қанша көтергенімше көтерем деп, сол бір жыл оқу курсы, оқу жылы басталғанда сол бір айы бар, сол екі ай демалысым бар, соны қосқанда үш ай ішінде бүкіл Құранды көтеріп алдым. Ол кезде енді пысықтап көтердім, емтихан тапсырып, сол жерде, сол университетте қари атағын алған шәкірттердің арасында бірге болдым, яғни Құран сабағынан былай айтылғанда азат етілдім. Өйткені бізде мен түскен университетте бірінші курсқа түсу үшін 14 пара, 11 пара Құран білу керек, ең кемінде бірінші курста. 4-5 курсқа шейін 5 курс баласы қари болу керек болатын, міндетті. Оған дейін өзі сондай программамен жаттап қоясыз. Ал енді менен сол жерде бірден
үшінші курсқа түстіге жолдама алдым. Бірақ ол енді Құран сабағы мен үшін дайын еді, бітіріп қойдым. Осылайша өзім білмеген жағдайда әр жерден үзінді-үзінді менен бір қызық уақиғалармен осылай қарай болдым Құран жаттап. Бір арнайы бір отырып, бір 5 жылда мысалы жұрт қатары бір Құран мектебін отырып алып, мысалы бір ұстаздың қолынан емес, бірнеше ұстаздан әр жерден үзіп-үзіп осылайша Құран жолым бір қызықты болды өзіме. Алла разы болсын ұстаз. Құран жаттағанда бастапқыда жалпы қиыншылықтар болатыны белгілі. Ал сіз Құран жаттағанда сізде қандай қиыншылықтар болды сол жаттау барысында? Енді Құран жаттау барысында қиыншылықтарды ол енді зерттедік әптен. Оның бәрін енді бірінші мынадан, екінші мынадан деп айтсақ бір үлкен бір ол лекция сияқты тақырып болатын шығар. Оны енді бүкіл оң-солын көрсететіндей жағдай. Дегенмен енді өте қысқа бір маңыздыларын жауап берсем, Құран жаттағанда бірінші орында адамның сол тілге деген үйренуі ең алғашқы тосық болады. Яғни араб әріптерін тілмен шығару, оны тіл үйренуі, көз үйренуі және құлақ үйренуі. Осы үшеуі үйренгенге дейін араб тілінің әріптері де оның жатталуы да ауыр болады. Ол енді әркімнің үйрену деңгейіне қарайды. Көбіне енді Құранның өлшемімен өлшейік, шамаменен бір 20 парақтан 50 параққа шейін Құран жаттау арқылы бұл емделеді. Бір шамаменен көпшілік халық арасында осы аралықта адамдардың тілі Құранға жатық болады, көз үйрене бастайды, тілі үйрене бастайды. Міне осы уақытқа дейінгі о кісінің қиыншылықтары, тосықтары болады. Яғни Құранда жаттаса жатталынбайды, қанша қайталаса да көрінбейді, көріп отырып қате жасайды, бір әріпті айтам деп тұрса да ол әріп айтылмайды. Осындай алғаш қателіктер болады. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам енді осы жерде бір хадис айта кеткен дұрыс. Бір адам тілі келмей Құран жаттаса оған екі есе сауап дейді пайғамбарымыз. Біріншіден ол кісінің әрекеті үшін дейді. Жаңағы Құран жаттаймын деп жасап жатқан ісі үшін, екіншіден қиналған әрбір қиыншылық үшін дейді. Сондықтан Құранға тілі келіп Құран жаттағаннан Құранға тілі келмей әрекет қылып Құран жаттауға ұрынып жатқан адамның сауабы көбірек болады. Сонан соң осы бір үлкен тосықтан өткеннен кейін бұл кісіге енді нәпсі менен шайтанның тосықтары болады. Біріншіден нәпсі, яғни ол енді алдына қойған мақсаты сол Құранды қалай бір оңтайлы жаттасам деп орнып еді. Бір қандай да жеңілдікке шыққаннан кейін нәпсі босайды. Нәпсі босағасын, яғни бір мақсатыма жеттім ғой дегеннен кейін ар жағы көрінбей қалған сияқты Құранға деген қызығушылығы түсе бастайды. Өйткені адам баласы бір қызық қой. Бүгін оңға қарап тұрса, сәлден кейін солға қарап тұрады. Айнымалы ғой адам деген. Сондықтан сол Құран жаттап жатқан кезінде нәпсісі айнайды ол кісінің. Ал оның жанында екінші осы болса, үшіншісі шайтан. Яғни шайтан бұған енді оны кеңірек түсіндірсек те болады. Ол адамның шайтаны да, жынның шайтаны да бұған Құран жаттауына тосықтық жасай бастайды. Ол енді жаман достар. Біріншіден Құран жаттап жатқан кезінде жүр бірге қыдырайық, жастық шағыңды осылай өткізесің бе, бірге ойнап күлейік, музыка тыңдайық, би билейік, кешкі клубтарға барайық деген сияқты сылтаулар басталады. Мен осында отырмын, мен қатарлылар ойнап күліп жүр, мен қашан ойнап күлем, мен осылай ойнап күлмей шал болып қартаятын болдым деген нәпсі келеді. Одан бөлек мыналар артық жаттап қойды, сен жаттай алмайсың деген нәпсі кетеді. Одан бөлек немесе сен оңай жаттай аласың ғой, азырақ оқи бер, аналар сенен төмен ғой деген нәпсі кетеді. Бұның бәрі шайтанның беретін нәрселер, нәпсіге алып келетін. Одан бөлек үйінде міндетті түрде проблемалар шыға бастайды. Үйіме барып келейінші,
мына жерім ауырыватыр деген ауру проблемалар болады. Жоқ ауру бар бола бастайды. Оған қатты көңіл бөле бастайды ол адам. Үйіндегі проблемаларға да көңіл бөле бастайды. Үйін көргісі келіп қатты сағынып кете бастайды өмірі сағынбаған жерлерін. Ағайын туыстарын көргісі келе бастайды. Осындай неше түрлі сылтаулар көбейеді. Осылай барып, ақыры кейбіреулер мысалы Құранды бір бітіріп, енді соны көтеріп, толық пысықтайтын кезіне келген кезінде ұшатын орындар осы орындар. Міне осы, енді өте қысқа айтсақ, осындай 3-4 орын өте маңызды орындар. Бірінші, адамның табиғи дейік, яғни тіл, көз, құлақтың үйренуі. Екіншісі, нәпсі. Үшіншісі, шайтан. Бұл енді шайтан дегенде мүлде өзімен және қоршаған ортасы ішіне кіріп кетеді. Бұның ішінде бұл енді өте үлкен есік, шайтанның кіретін есіктер. Барынша сол адам Құран жаттамаса екен дегендей болады. Бұл жерде мен айтқым келетін кеңестер өте көп, соның енді жинағанда өте маңызды бір кеңес айтайын. Мүмкін бір адам оны қазір бірден ұғып түсінер, кейде түсінбес, бірақ бір әдемі кеңес осының бәріне бірақ жауап болатын шығар деп ойлаймын. Ол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан ниеттеріңді жаңартып тұрыңдар деген сөз бар. Адам бір іс жасардан бұрын ниет қылады. Мен осы бір осындай ниетке жету үшін мына істі бастадым дейді. Сөйтіп жол сол іске кіріп кеткеннен кейін адам сол ниетінен бұрыла бастайды негізі. Өйткені әртүрлі тосықтар келеді, әртүрлі жағдайлар келеді. Сол әртүрлі жағдайларға солармен күресемін дей отыра өзінің баяғы ниетін ұмыта бастайды. Сол қайта-қайта сол баяғы ниетін жаңартып тұрса, адам өзінің алға қойған мақсатынан жаңылмайды. Құран жаттауда дәл солай, басқа жұмыс жасауда да өмірдегі жолда осылай негізі. Сол Құран жаттауда қайта-қайта ниеттеніп тұрса, мен неге келдім? Не үшін осындай құрбандыққа барып жатырмын? Осы алдымда осыншалықты үлкен нәрселер күтіп тұр, соның бәріне мен шыдайым деп келдім. Мен иншалла Құранды жаттауым керек. Оны әрбір әріп үшін сауап аламын деген сияқты ниет болу керек. Құранды ең бір қызығы адам атақ үшін, мансап үшін, мақтан үшін, біреуді жеңу үшін, біреуден артық болу үшін жаттамайды. Бұның барлығы әшейін нәрсе болады. Құранды Алланың ризалығы үшін, Алланың ризалығын табу үшін, сол бір мақсатқа жету үшін ғана жатталынса, Құран өзінің орнын табады. Ал болмаса, көп адамдар ортада жаңылып кетеді. Астасына баршамыз білеміз, Құранды тек қана жаттау емес, өзіңізді айтып отырсыз, оны істеп қайталап тұру керек, пысықтап тұру керек. Сол жалпы адам күніне қанша пысықтаған дұрыс болады, сол қария адамға. Ал сіз өзіңіз ол қалай қайталайсыз жалпы Құранды жаттаған құрамызды? Құран жаттау әдістері жайлы бір кейін айтып кетеміз. Дегенмен енді Құранды қайталау десеңіз, негізі Құранды қайталаудан бұрын жаттау әдісі болса керек тұр сұрағы. Өйткені мысалы бір бетті қанша көп оқыған сайын адамға Құран көбірақ отырады. Ең кемі 200-300 оқыған жақсы бір бетті. Одан жоғары оқыған адам, мысалы 500, әсіресе 1000 оқыған адам Құранды өте жақсы пысық жаттаған адам болады. Сонсоң оны қайталайтын кезінде Құранның бетін бір 2-3 қайталау, тіпті енді ұзақ кетсе 10 қайталауға шейін ақпаратын болады. Бір бетті 10 рет қайталаса Құраны қайтып келетін болады. Ол басында оқыған құрылған іргетасына қарайды. Яғни фундамент дейміз, іргетас. Сол іргетас Құран жаттауы қалай өтті оқысының, Құранды келешекте қайталауы да дәл солай болады. Сол үшін кеңес беретінім Құран жаттаған адамдарға. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның кеңесі негізі. Бұл сахабалардың жолы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында да тіпті айтады екен, біз Құран жаттаған адамды ол кісінің түнгі ұйқысының төмендігінен танимыз деп. Сол түнде бір мезгіл Құранға көңіл бөлу керек екен. Екі рәкат намазда тұрып жатқа барғанша Құран оқып тұрған жақсы. Белгілі бір мөлшерде. Сонсоң күндіз уақыт бөлсе,
пайғамбарымыз айтқан, кімде кім түндегі уирд, яғни түндегі әдетін ұйықтап қалса, күндіз қайталап алсын дегені бар. Сондықтан егер түндегісіне үлгере алмаған адам, күндіз міндетті түрде бір мезгіл Құранын қайталау керек болады. Яғни, Құран бір қызық қасиеті бар екен, басқа жаттаған нәрселерден. Құранның жатталуы тез болады, тіл үйренгеннен кейін. Бірақ қалай жатталса, солай қашып кетуі де тез болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтады, Құран асау жіпсіз түйеден де қаттырақ қашады дейді адамнан. Сондықтан сол байлаусыз болып тұрған түйеден де тез кетіп қалатын болғаннан кейін Құранда тез-тез қайталап тұру керек болады. Оның енді сауабын халық ғұламаларымыз түсіндіреді. Егер мұны Құранның сол қасиеті болмаса, адамдар Құранды аз оқитын ба еді? Өйткені Құранда әрбір әрпін оқыған сайын сауап аласыз. Әрбір оқыған сайын Алланы көбірек еске түсіріп, көбірек Аллаға жақындайсыз. Сондықтан Құран жаттаған адамның өзінен қашып кетеді. Жаттап тұрдым, міне су болып тұр, Құран ағып тұр енді десе, кішкентай ғана оқымай қалса, ол кісіден Құран кетіп қалады. Сондықтан Құранды қайта-қайта қайталап тұрады. Сол қайталау арқылы, мысалы енді бір адам күніне дейік, мысалы өзінің шамасы жеткенше 5 бет ең кемінде Құраннан аздап қайталап тұрғаны жақсы. Бұл енді Құран жаттаған адамға өнеге, ал енді бүтін жаттаған адамға. Ал енді Құранды бүтін емес, енді кішкентайлау сол бір пара жарты пара жаттаса, соны тез уақытта айналатын мөлшер, және өзінің уақытын көбемейтін, нәпсісін қинамайтын мөлшерді алып алғаны жақсы. Бірақ күнделікті әдет қылып қойғаны. Мысалы дейік, бір адам мен көпшілік халықты айта қояйық, қатардағы мұсылмандар жарты пара, бір пара дан екі параға шейін Құран білетін адам болса, ол кісі күнделікті бір 15 минут өзінің жаңа жағынан, жаңа дегенде сол жаттап өтіп кеткен жағы, күніге намазды оқып жүрген емес, жаттап өтіп кеткен жағын жаңартып, бір 15 минут жарты сағат Құранды мысалы бір бет, екі бетін қайта-қайта пысықтап отырғаны дұрыс болады. Сонда бір аптада айналып келіп отырса, жаттағаны тез-тез. Сонда апта сайын барған жағына қайтып келіп отырса, бұл кісінің Құраны қолында пысық болып тұрады. Ал ұстазымыз, бағдарламамыздың аты Құран кереметтілігі. Енді сіз осы Құранның бір қандай кереметтіліктерін, Құранның қандай мұғжизаларын бір өзіңіз айтып өтсеңіз. Мұғжиза дегені арабтың сөзі. Өзіңіз айтқандай, бұл мұғжизаны енді араб тілінде түсіндірме сөздіктерінде мынау халықтың күнделікті көріп жүрген әдетінен тыс, яғни бір құбылысты айтады екен. Мысалы дейік, бір адамның судың бетімен жүруі, отқа күймеуі сияқты нәрсе ғой. Мынау халықтың әдетінен тыс бір ерекше керемет жағдай. Құранды керемет деп айтады. Өйткені мынадай да сөз бар, оны көпшілік халық естіп те жүрген шығар. Қандай пайғамбар келсе, керемет көрсеткен екен, мұғжиза көрсеткен Алла тарапынан. Бұл әулиелерге тән емес. Әулиелер мұғжиза көрсетуі немесе мұғжиза демейді, әулиелердің жасаған сондай бір ерекше іс-әрекеттерін керемет деп атайды оны. Оған да сену біздің ақидада, сенімімізде міндет болып табылады. Әйтсе де әулиелердің кереметі болуы міндет емес. Яғни бір керемет көрсетсе ғана әулие болады, оны көрсетпесе әулие болмайды деген ол қате пікір. Бірақ бұл пайғамбарларға аталынбайды. Пайғамбарлардың көпшілігі, егер Құранды байқап қарасаңыз, мұғжизамен келеді. Өйткені Алланың ұлылығын көрсетіп дәлелдеу үшін келеді. Бұл мұғжизалар әр түрлі ұлы пайғамбарларда әр түрлі болды. Құранның хикаяларын қарасаңыз, мысалы Мұса алейхиссаламның қолында аса таяғы бар. Иса алейхиссаламның өзінің қолы шипа болған, мысалы өлікке барып қабірдің басын сипап жіберсе, қабірді жарып өлік шығатын болған, ішінен лайдан балшық жасап қолымен сипап үф деп үрсе, әлгі балшықтан жасалған құс жан бітіп ұшып кететін
көзі соқыр болған адамдар көзін сипаса көзі көріп кететін деген сияқты кереметтері болды. Бұл Мұса мен Исаның ол осындай бір үлкен ұлық кереметтерін, мұжизаларын айтады Құранда. Басқа да пайғамбарлардың мұжизалары болды. Мысалы, Ибрахим алейхиссаламның отқа салынғанда оның жанбағандығы. Бір ай жанып тұрған оттың ішінде тамақ ішпей, кәдімгі оттың ішінен аман-есен шыққандығы ең үлкен бір Алланың берген мұжизасы. Оның ұлы Исмаил алейхиссаламның тамағына пышақ жонса да пышақ өтпеген мұжизасын білеміз, ол құрбан айт кезінде айтылады. Ал пайғамбарымызда қандай мұжизалар болды дейді. Пайғамбарымыздан келген мұжизалар өте көп. Бұл айдың екіге бөлінуі сияқты мұжизалардан бастап, ең үлкен ұлысы ол Құран. Ғалымдарымыз айтады, қандай ұлы пайғамбар келсе, соның мұғжизасы сол пайғамбардың өмірінің аяқталуымен тоқтап отырған. Мысалы, Иса пайғамбардың енді ол тірі, бірақ енді бұл дүниедегі қазір ол енді көтеріліп кеткен ғой. Мысалы, ол қолында ет мұғжизасы өзі жоқ болғаннан кейін ол мұғжизасы да жоқ. Мұса пайғамбардың аса таяғы бар еді. Мұса пайғамбардың өзі дүниеден өтті, таяғы да жоғалып кетті. Ибрахим де дүниеден өтті, оның да мұғжизасы жоқ. Басқа пайғамбарлар да осылай. Ал пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссаламның өзі дүниеден өткенмен өзінің бізге үйретіп кеткен Құраны әлі күнге шейін керемет. Оның енді мұғжизалары өте көп. Құранның кереметтілігі, біріншіден тіл біліміндегі кереметтілігі бар. Енді бұл филолог адамдар жақсы түсінеді мұны. Араб тілін зерттесеңіз, Құранның ішіндегі филология жағынан бір қызықты жайттарды көп табасыз. Одан бөлек, тек филология ғалымдары емес, исламдағы, исламға мүлде қатысы жоқ болған ғылым, осы дүниеви ғылымдарда көптеген кереметтер табады Құранның ішінен. Мысалы, астрономия, мысалы, теңіз зерттейтін ғылымдар, ихтиология ғылымдары, зоология ғылымдары, биология ғылымдары, химия, физика, бұл ғылымдардың барлығы осы Құранның ішінен бір қызық кереметтер тауып отырады. Және тіпті медицинаның өзі осы Құраннан кереметтер табады. Мүмкін енді біреулер сенбес, бірақ Құран-ы Кәрімде 6 жерде Құран шипа деген сөздері бар. Тіпті қазірген біз қазақ елінде тұрғаннан кейін дәрігерлеріміз де оны біледі. Кейде бір адам ауырып тұрса, дәрігер ем өзі жазып береді де, молдаға барып бір оқытылып жіберсеңізші деп те айтып жатады. Бұл енді зерттелмей алмай ақсап тұрған жайт Құранның оқытылу әдісі. Әр ауруға өзінің Құранның оқылатын аяттары бар. Бас ауруға да, іш ауруға да, тіс ауруға да, көз тигенге де, сиқырға да, тіпті антибиотик ретінде қолданылатын аяттар бар. Ауруды басатын, орыс тілінде айтқанда обезболивающий дейді ғой. Ауруды басатын аяттар да бар. Ол енді Құранның бір мұжизасы ғой, кереметі. Енді осы кереметтерді айтып кеткенде әлбетте мынау бүкіл әлемге танылған үлкен кереметтерін ашып жатқан менің ұстазым Шейх Абдул-Маджид Зиндани деген кісі бар. Сол кісінің осы жөніндегі еңбегі өте орасан зор. Енді ол кісінің артынан кетіп жатқан сөздер интернетте өте көп шығар. Біреулер ол кісі партийный, ол кісі ондай мұндай деп артық сөздерді дамытып жатыр. Бұл енді бөлек тақырып, оған енді иншалла бір бөлек орында жеке түсіндіріп кетермін. Ал енді қазіргі қозғап жатқан мәселем, мысалы осы кісінің ашып отырған үлкен жаңалығы, бұл кісі жақында осы зияратында болып қайттым. Ол кісі айтады, осыдан пәлен жыл бұрын, сол 2002 жылдардан бастап бір Алладан бір үлкен бір қолдау таптым дейді. Үлкен соған дейін айтатын, ол кісі айтады, мен енді халыққа сол дінді уағыздасам, халыққа осы қайтсем Аллаға бағынышты етіп, Алланы танысам, Аллаға басын идірсем осы халықтың дейтін арманым сол еді дейді. Сол бірақ
халыққа енді осы Құран мұғжизаларын түсіндіретін дейді. Мысалы, естеріңізде ғой, Мараджал Бахрайн Елтақиян, екі теңіз бір-бірімен жолығып тұр, біреу тұщы, біреу тұзды, бірақ арасында перде бар. Екеуі бір-біріне өтіп кетпейді дейді. Мысалы, Азов теңізі мен Қара теңізінің тұрғанын қараңыз. Немесе басқа теңіздер мен мұхиттардың арасындағы көрінбейтін перде туралы Құранда осыдан 14-15 ғасыр бұрын айтып кеткендігі. Оны мынау өткен ғасыр 20-шы ғасырда ғана сол бірінші тексерулер 20-шы жылдары болды. Одан кейін ол қиындау болды, ол кезде аппараттар да нашар болды. Кейіншелік 40-шы жылдары бір тексеру басталып еді. Отан соғысы, ұлы бір дүниежүзілік соғыс басталып кетті де, ол қайта тоқталып қалып, кейіншелік сол 23 жылдардан бастап тексеру арқасында үлкен бір жетістікке жетті ғалымдар, осы теңіз ғылымын зерттеушілер. Бұл екі теңіз арасында көрінбейтін перде болатындығы, ол бір теңіздің суы екінші теңізге өткен кезінде сол перденің, сол теңіздің суларын бір-біріне құрамында қасиетінде өткізіп тұратындығы. Мысалы, екі теңіз бір-біріне перде дегенім қалай? Екі теңіз тұрса, екі теңіздің тұздылығы да екі түрлі. Оның оттегі құрамы да, фаунасы да, флорасы да, фауна дегеніміз жан-жануар әлемі, флора дегеніміз өсімдіктер әлемі де, оның химиялық құрамы да екі түрлі екен. Сондай теңіздер өте көп бір-біріне, ол екі теңіздің ортасында перде тұрады, көрінбейтін. Қаншалықты толқын өтсе, соншалықты әлгі суды құрамына перде мынау теңізге дәл сондай тығыздылықпенен өткізіп беріп, сол мынаяқтан өткен су, мысалы оң жақтан өткен су, сол жақтағы теңізге, сол жақтың теңізінің қасиетімен өтеді, және керісінше. Және бірақ бұл жерде балықтар бір-біріне өтпейді, қызық жері. Мына теңізде өмір сүретін балық мына теңізге өтпейді. Өйткені ол жерде оттегі құрамы бөлек, судың қысымы бөлек, судың өсімдіктері бөлек, судың жануарлары да бөлек. Ол өзінің өмір сүріп жүрген әлемі бөлек болғансын, ол жаққа өтпейтін. Осындай зерттеулерді 14 ғасыр бұрын айтып кеткен. Ұстазым айтады, мен бұл тексерулерді қанша айттым халыққа, пайғамбарымыздың тіпті хадистерінен мысалдар келтіріп, пайғамбарымыздың мұғжизаларын көрсетіп бердім. Дегенмен халық енді таң қалып сенбегенмен, халыққа жай сөз емес, қолмен ұстап, көзбен көретін мұғжизалар болса екен деп тіледім дейді. Я Аллахым, халық қазір дүниеге жақын болып кетті. Бұларға сол көзімен көретін, қолымен ұстайтын мұғжизаларды бір маған қолыма көрсетші деп қатты сұрадым. Дейді, сол 2002 жылдары пайғамбарымыздың медицинасы бойынша үлкен өзім үшін открытиялар жасады дейді. Бұл кісі қазіргі кезде енді Йемен мемлекеті бытшыт болып жатыр саяси. Сондықтан ол жерде бүкіл істерін бәрі тоқтап қалды, басқа істерін бәрі тоқтап, оны арыра жүргізе алмай отыр. Қазір өзіде қартайып қағасын, бір баласы жұмыс деп жүргізіп жатыр, бұл жұмысты бастап кетті. 26 түрлі ауруға пайғамбарымыздың медицинасынан ем табылған. Оның ішінде спид бар, оның ішінде туберкулез бар, оның ішінде қант диабеті бар, оның ішінде жүрек ауруы бар. Жүрек ауру дегенде мысалы мынандай деп түсіндіреді ұстазым. Адамның жүрегі, негізгі сау адамның жүрегі 40 рет қысылып жабылады екен да. Сол арқылы 80 соққы соғады. Ал енді 30 қысылып жабылатын болса, ол адам жүрегі ауру болады. Бірақ емдейді, емдеуменен жүреді. Ол жазылып кетпейді. Ол 20-ға барғанда адам зорға тірі жүреді дейді. Оның жүрегін ауыстырмаса болмайды екен медицинада. Ол жүрек мүлде жарамсыз болады екен. Оны алып тастап, оның орнына басқа пластмасс жүрек қояды, не адамның, донордың жүрегін қояды екен. Соны ұстазым пайғамбарымыздың жасаған медицинасы арқылы емдеп жатыр. Кәдімгі критичный жағдайда соны, сол дәрілерді ішкеннен кейін бірнеше уақыт ішінде, 1,5-2 айдың ішінде ол кісінің жүрегі 20 соғатын жүрек 30-35 соға бастаған. 2 ай 3 айда ол кісінің жүрегі 40 соғып, сол өзінің учетта тұрған дәрігеріне барғанда таң қалған. Сен жүрек салдырып келдің ба? Жоқ, қандай бұл ем, әлде бір нәрсе қолданып отырсың ба? Деп таң қалған. Мүлде жүрегінен ақау таба алмаған кездер. Бұл пайғамбарымыздың медицинасы. Яғни Құран қасиетінен енді былай қарай өтіп кеткенім, бұл енді осы Құранның
бізге жетуінен Құранның ең алғашқы үлкен адамзаттың ұстаздарының бірі сол пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам өзі. Бұл Алла тарапынан келген осындай қасиеттер екен. Енді кереметтен шығып кетті ғой. Мынау Құран біздің алдымызда күнде оқылып жүрген Құран. Бұл бастан аяқ тұрған керемет. Оның филология жағын болсын, жоғарыда айтқанда әртүрлі ғылыми жетістіктері болсын, тіпті медицина жағынан болсын, Құранның жетіп атқан жетістіктері үлкен, бірақ бұны зерттеп атқан университет институттар өте тапшы және осындай бір жағдайда болып тұр. Алла разы болсын ұстаз. Анау енді кейбір бауырларымыз Құран жаттайын десе де толық, яғни қари болып болсын, Құранды толық жаттап шығайыншы десе де ар жағында бір жібермей тұрады бір нәрсе. Яғни мен кейін ризықты қалай табамын, яғни жасым келіп қалды, мен кім боламын дегенде ақша қалай табамын, немесе ата аналар жібермейді. Құран жаттайын десе бала медресеге барып Құран жаттайын десе де сен сосын кім боласың дейді. Ал жарайды Құранды жаттап шықтың, ал ақша кім табады, яғни өмір қалай сүресің деп айтады да. Осыған не дейсіз? رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Бұл мәселе бір қызық жайт. Мен таяқтың бір ұшын, бір шетін ғана айтатын шығармын. Оны мүмкін көп халық түсінбес. Біреулер мүмкін басқаша түсінер, талас тудырар. Дегенмен менің жеке пікірім. Алла Тағала біздің қазақтың молдасында, біздің қазақтың қарисында бір сынаған. Қазақтың даласында дінді көтеріп жүрудің өзі бір қызық. Қазіргі кезде имамдарды сынау көбейіп кетті. Ол модаға айналып бара жатыр. Бір журналистер, дінге ешқандай қатысы жоқ болған азаматтар, бақ беттеріне, осы сыми беттеріне әртүрлі ақпараттар тарқатып жатыр. Имамдар мешіттің жәшігін ақтарып қалтасына салады екен, әр жерге барғанда түйіншек беріп жібереді. Түркиядағы, Саудиядағы имамдар ондай емес дейді. Енді біздің қазақтың имамыменен басқа елдің имамын салыстыруға болмайды. Өйткені Түркияда болсын, Саудияда болсын имамға жақсы айлық төленеді. Я, жақсы әшейін емес. Бір адам қадымгідей дұрыс өмір сүре алатын айлық төленеді. Мынадай, мынау елде мынандай деп енді сумманы айтпай ақ қояйық. Бірақ кейбір мемлекеттерде тіпті имам болған үшін оған жеке пәтер, имам болған үшін астына жеке көлік және мықты тіпті дейік үлкен қалаларда әжептеуір 2000-3000 доллар есебінде айлық та төленеді. Одан бөлек мешіттердің өзіне бөлек келіп атқан свет су мәселесі де шешіліп қойылады. Біздің имамдардың жағдай олай емес. Бізде мысал дейік, Кентау қаласында мешіттің қарауылы 3000 теңге қарауыл айлық алады. Күл болсыздар, дұрыс қой, енді күлкілі ақша да өткені. Ал енді көмекші имамдарымыз 7-8000 айлық алады. Сіз 7000 теңгемен балашағыңыз бағып көріңіз. Мен қолыңыз ақша берейінші 7000 теңге. Сөйтіп балаша бағып көріңіз. Бір ай бағып көріңіз. Бір ай, бір күнде емес. Қазіргі кейбір көкелеріміз 8000 теңге қолына берсеңіз, мені мазақ қып тұрсын ба дейді айлықтың орнына. Біреулерге тіпті 50000, 60000 теңге айлық жазсаңыз да, мысалда кейбір жұмыс орындарында бұл айлығын азырғанып кететіндер бар. Имамдар, шынмен Абдығаппар ағамыз айтқандай, шынмен нағыз патриот адамдар. Сол әшейін мазақ қылатын күлкілі айлыққа бола жұмыс істейді. Иә, өйткені халық бағады оларды. Бір жерге барып Құран оқытады, молдеке деп әркім шамасы келгенше береді. Иә, біреу 500 теңге, біреу 200 теңге, біреу 2000 теңге береді. Ол енді жергілікті жеріне қарай береді. Біздің халық баяғыдан сол дінді көтеріп келген, дін үшін бала шағасының тіршілігін, дін үшін бүкіл осы тіршіліктің тастаған адамға жәрдем ретінде берілетін ақшаны жүрегімізге жазып қойғанбыз. Сондықтан имам болдыңыз ба, амал жоқ, халықтың қолымен күн көресіз. Ол сондай да. Халық тоқ болса имам тоқ болады, халық аш болса имам да бірге ашады. Таза халықтың қолындағы адам.
қарида сондай. Сіз енді Құран жаттаған адамдар туралы сұрағасын, бұл мәселе қозғалып кетті. Біреулер арасында да баласын Құран жаттатуға бергісі келмейді. Өйткен айтады, менің балам Құран жаттайтын болса, ертең баласы ағасын қалай бағады дейді. Бұл қазіргі заманның осындай талабы ғой, бұған ақылмен келуіміз керек қой, адамда кәсіп болмаса, нәсіп қайдан болсын деп те айтатындар бар. Бірақ таяқтың екі ұшы бар. Рас, кәсіп болмаса нәсіп болмайды. Әйтсе де несібені беретін кім екенін ұмытып қалмайық. Құранды кәсіп қылып ал деп те айтпаймыз. Құранды кәсіп қылып алғандарды жамандағандар да бар. Мысалы, Құранның аятын сатады деген Құранда аяттар тұр. Бірақ ол жерде дүниеге сатады дегенде, дүниеге келген кезінде Құранның бұйрығының үстінен аттап кететін адамды айтып жатыр. Тіке мағынада бұл жерде оны басқа мағынаға қолдану қосалқы мағына болып қалады. Тура мағына болмайды. Тіпті қосалқы мағынаның өзі осыны игеріп отыр ғой десе, біздің қазекең баяғыдан қолындағы қарисын да, қолындағы молдасын да бағып келген. Мысалы, айтайықшы, мен осы өткен жылдары Аягөз өңіріне барып қайттым. Сол жерде бір үлкен би кісі өзінің сол өңірдің діни ахуалын, халықтың жүрегіндегі бір тыныштықсыз болып баратқан сұрапыл заманды тоқтату салып көтеру үшін Түркістан өлкесінен 30 білімді деген діндар адамды алып кетеді дейді. Әр қайсына жеке үй, әр қайсына қолына мал береді екен. Сенің тамағың менен мақсатың осы жерде білім үйретті деп. Сол кісілерден білім алып алғы қарай озып атқан адамдарды елге би, болыс, молда етіп тағайындайды екен. Сол замандарда бір кісі бір елге келіп, біздің арғынның ішінен осы кісілерден білім алып, алға шыққан білімді адам бар ма десе, мынау Құранды өте жақсы оқитын білімді адам деп көрсетеп, есімің кім бала десе, менің есімім Омархан дейді. Сөйтіп сол кісіні алып кетіп, соя өз өңіріне әжептеуір жерге отырғызып, білім бергізетін, бала оқытатын қылады. Бұл Мұхтар Әуезовтің әкесі. Мұхтар Омарханұлы Әуезов па? Сол кісінің әкесі болады. Осындай осы Түркістан өлкелерінен барған білімді адамдардан тәлім алған адам. Мен енді бір тарихтың бір шетін жонып кеттім. Енді қателіктер болса, халық өзі түзете жатар. Осыншалықты дін мәселесін халық біздің қазақтан көтере білген, білімді адамдардың қадірін қалталылар біле білген. Әлде бар ондай азаматтарымыз, Алла разы болсын. Бір жерден мешіт медресе ашылса, тапқан таянғанын түйіншегіне салып жүріп келетін азаматтарымыз әлде бар. Біздің қазақтың даласында жайсаң қолы ашық, жомарт, Алла деген жанып тұрған жүрегі бар азаматтарымыз жетеді. Құдайға шүкір, арабқа да түрікке де қолымызды салмай-ақ осы үлкен зәулім медреселер, мешіттерді салып отырмыз. Осындай жайсаң жомарт жігіттердің арқасында. Ұзаққа кетпей, мысалы, Шымкент өңірінен де табылды кейде бір сондай жігіттеріміз. Мен сырттан дегенде мына басқа облыс аудандардан да жәрдем беріп отқан жігіттер болып, тіпті кейбіреулер қаражатпен емес, күшпен деге, өзіммен қара күшіммен деп жәрдем беріп кетейін деп отыр. Мен бұның бәрін қозғап атқаным рызық мәселесі. Құранды жаттасаңыз, мен өмірден айтайыншы, бұл бір ертегі айтып отыр десеңіз, енді сенбесеңіз өзіңіз білесіз. Бірақ Құранды жаттаған, соған амал қылған кедей адамды аз көрдім мен өмірде. Мен шетелде бір адамды білетінмін. Мысалы, Мысырдағы бір соғыстарға қатысып, әр жерден қашып жүрген бір адам екен. Мысалы, енді бұрын 48-ші жылы Мысыр менен Палестин жерінің арасындағы соғыстарға қатысқан бір кісі екен. Қария кісі енді. Сол жерде сөйтіп жүріп, Құран жаттадым дейді. Өзім әскерде жүріп дейді. Сөйттім де, анау батшит болды, елім осындай болып кетті, сол сұрапыл заман болды да, сол Мысырдан кетіп қалдым дейді, Емен жеріне дейді, көшіп кеттім дейді. Келдім, келсем, жанымда әйелім жоқ. Бір өзі да, жаңа,
бір өзім, е, қалтамда тиыным жоқ. Жанымда Құраным бар дейді. Мешітке кірдім да, сол намаз оқып, екі рақат намаз оқыдым. Сол жерде имамға айттым, осындай Құраным бар, мен бір жайым жоқ, не істеймін десем, осы мешітте тұра бер, мен саған жәрдем беремін деді. Сол жерде балалар оқыттым. Сол жерде жүріп, ақыры имам болдым сол мешітке дейді. Имам өзі дүниеден өтіп. Халық астына үй де берді. Бір емес, қазір үш әйелім бар. 20-ның үстінде бала-шағам бар. Құраннан сабақ беремін. Кедейліктің дәмін де онша қатты көре алмадым. Өте жағдайым жақсы дейді. Мен бұндай мысалдар өте көп. Мен Құраныңызды сат демеймін. Халыққа осы Құранды жаю үшін қызмет қылсаңыз, халық өз бағасын береді. Сол үшін Құранды балам іш нәрсе Құранды жатта деген арғыры тіршілік қыла алмайды емес, бәлке Құранды мықты жаттаса, ол балаңыздың өзінің өмірдегі орнын таппандығы ол. Ал екіншіден таяқтың екінші ұшы. Алла тағала мүмкін сол дүниеге қызыққан адамдарды осы арқылы Құран жаттатын тоқтататын шығар. Сөйтіп бір адамдар сол дүниеге бола, е баласын, е өзін Құран жаттауды тоқтатып, Алланың осындай ұлы бір қасиетінен айырылып та қалатындары бар шығар. Сондықтан мен қатты айтып қойды демеңіздер, бірақ бұл Алланың біздің қазақтың жеріне Құран жаттауға, дін оқуға, дінге қызығуға деген нағыз сынақтардың бірі осы ырысқ несібе сынағы. Иә, ырысқ несібенің екі ұшы бар. Бірінші ұшы шын мен осы дін қызметіне адал жүрген адам болса, өзінің қызметін өте мықты орындаса, ол кісі аш қалмайды. Ал екінші ұшы, рас кейбіреулер өмір жолында жаңылыпта жататын шығар. Кейбір молдаларымыз бір жерлерге барып әйтеуір халық бұзады ғой енді олар. Молдеке мынаны ал, мынаны ал дегеннен астында көлік үстінде үй болса екен деп соның арқасынан қуалап кетіп те жатқандары бар шығар. Бірақ енді ол бір-екі адамға бола бүкіл барлық халыққа топырақ ату дұрыс емес. Ондай қателіктер барлық өмірдің саласында жетеді. Медицинада да ондай қызметкерлер бар. Өмірінің бәрін адам емдеуге емес, ақша табуға. Алдында адам өлейін деп жатса да, мысалы, одан ақша сұрап, ақшаң болса емдейін, болмаса емдемейін деген азаматтарымыз қанша. Ол тіпті басқа қызмет орындарының бәрінде сондай болып баратқан азаматтар бар. Бұл дінде, қазір діни, Қазақстандағы діни ахуалда бұдан қалып кетіп жатыр деген жеріміз жоқ. Иә, арамызда сондай бірең-саран адамдар табылатын шығар. Бірақ бұл деген сөз осы қызметтің адамдары бәрі сондай дүние қоңыз десе, онда оны басқа қызметкерлерге де айта беріңіз. Медицина болсын, көшедегі халықтың сақшыларына да айтыңыз. Әкімшілікке де айтыңыз, онда бәріне де осындай қылып, онда бұл нәрсені жемқорлық, парақорлықты соғанда қойсаңыз болар еді. Құдай сақтасын одан. Ішінде адалдар бар, ішінде елім, жерім деп бүкіл өмірін халықтың қызметіне арнаған азаматтар көп. Соның арқасында қазақтың жері аманшылықта тұр деп ойлаймын. Дініміз де осындай жайсаң жігіттердің иығыменен көтеріліп тұр біздің қазақтың даласында. Машалластыз. Ал енді жалпы мынау Құран жаттау қиын деген адамға айтар кеңесіңіз? Құран жаттау қиын деп жатсыз. Құранның жаттау әдісін мен мысалы мынау қазір Құран жаттайтын медресе ашқым келіп жатыр деп ниет танытып соған әрекет жасап жатқан жайтым бар. Оны халық жақсы білет, қашан медресеңіз ашылады деп күтіп отыр. Бұл енді иншалла жақын арада деп ниет қып отырмыз. Қазір сол енді біраз тосықтар болып жатыр. Документ жағынан болсын, басқа жағдай болсын. Қазір қалай реттеледі, солай әрекет жасаймыз. Осының барысында мен қалай халыққа Құранды жаттатсам, оңай жаттатсам деген мақсатым арқылы ізденіс көрдім. Өзімнің өмірден алғаным бар, шәкірттерім бар, ұстаздарым бар, достарым бірге оқығандарым бар. Соның бәрінен әрқайсынан сұрап жүріп, жиған терген жобада бір 30-40 Құран жаттату әдісін жинадым. Оны енді менен бөлек адам болса қашан кітап шығарып қояр еді. Сол мен кітап жазуға жоқпын да сол жағынан. Бір кітап болатындай, тіпті бірнеше томдық кітап болатындай жинақ болар еді.
өйткені 30-40 түрлі жаттау әдісі бар. Оның ерекшеліктері, оның бірнеше варианттарымен келгендері бар. Солардың қолайлы, дұрыс деген 1-2-3 әдісін, осы Құран жаттатудың дұрыстау деген әдістерін біз қолданып көреміз деп отырмыз, медресеміз ашылса. Енді ол жолға қойылып, аяққа тұрғанға шейін мынау әдіс деп айта алмас едім. Өйткені иә, біреулердің сынағынан өткенмен менің қолымның сынағынан өтпегесін кесіп айта алмаймын, бірақ жобада әрқайсысынан Құран жаттап атқан қарилар бар. Әлемдік деңгейде тез жаттап атқан, оңай жаттап атқан қарилар бар. Солардан әрқайсысынан үзіп-үзіп алған, бір-біріне тіпті қосып жіберген кездерім де болып отыр. Енді иншалла көрерміз, Алла өзі жемісін берер. Құран жаттауға қиын деген қалай енді? Бұл басқаша сұрақты соны бір әдемілеп айтсақ, Құранды қалай оңай жаттаса болады дейтін шығармыз. Өйткені Құранды жаттаудың жолдарының бірі, біріншіден оған күнделікті уақыт беру керек. Екіншіден міндетті түрде ұстаз болу керек. Өйткені сіздің өзіңіздің қатеңіз өзіңізге көрінбейді. Мен жаттап отырмын, бәрі күшті екен деп ойлайсыз, бірақ қатесіз адам болмайды қазір. Жер бетінде қандай мынау қари енді керемет деп алып қойсаңыз да, оның қатесі болады, өйткені ол адам. Ал енді шәкірттің өзі, ұстаздардың өз қателесіп отқан кезінде Құран жаттап отырды. Мысалы, Құраннан сабақ беріп жүрген ұстазында қателігі болады. Ол адам ғой. Ал енді шәкірттің қателігі одан да көп болады ғой. Сол үшін ұстаз міндетті. Құранды жаттауға қиналған адам үшін айтатын кеңесім, сіздің алға қойған өмірдегі өміріңізге, өмірлік мақсатыңызға көңіл бөліңіз. Бірінші орында. Қайда баратсыз, қайда барғыңыз келеді. Әлбетте, мына өмірдің түпкі барлығының мақсаты жәннәт шығар. Ал сол жәннәттің жететін жолдарының бірі Құранды жаттап оған амал қылу. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда хадис бар. Құранды жаттаған адам жәннатқа кірген кезінде Алла Тағала айтады екен. Жерде қаншалықты оқыдың, соның бәрін мына жерде оқы дейді екен. Сол кездегі ұмытып қалған нәрсенің бәрі есіне келеді дейді. Сол әрбір оқыған аятыңа шейін мына жерде дәреже бар, жоғарылық көтеріліп кете бересің дейді. Сонда ең жоғарғы, ең биік бай адам жәннатта ол Құран жаттаған адам. 30 пара Құранның бәрін бір-бір әрпіне шейін сауап алады, бір әрпіне шейін дәреже, бір әрпіне шейін зәулім сарайларымен үлкен гектарлаған жерлер алады. Сондықтан ең үлкен бай адам, дәрежесі мақты адамның бірі қари, Құранды толық жатқа білген адам. Бір екіншіден пайғамбар дүниенің өзіндегі үлкен бір қасиеті, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Кімде-кім Алланың жолында деп, сол білім үйренем деп, Құран үйренем деп, жолға шығатын болса, періштелер оған қанатын тосып тұрады дейді. Періштенің қанатының үстімен жүреді дейді ол адам. Ұстаздарымыз баяғыдан айтады, шәкірттер, ей, шошаңдамаңдар, сендердің талантарың астында періштелер қанатын тосып жүр деп. Сондықтан ол Құранды жаттауға өмірін арнау, уақытын арнау, әрбір минут секунды қымбат болса да сол минутын Алла үшін деп Құранды жаттауға арнау біріншіден үлкен сауап, екіншіден ол арғы дүниеге жиған терген үлкен бағы болады. Үшіншіден егер сол жатталып, содан Құран қалып кететін болса, бұл дүниеде де, арғы дүниеде соның қызықшылығын көріп өтеді. Сонан соң сондай да бір сөздер бар. Құранды толығымен жаттап оған амал қылған адамның денесі шірімейді. Қабірге көмсеңіз, қанша жылдан кейін қазып алсаңыз да, жұп-жұмсақ кеше жерленгендей болып жатады деген де сөздер бар. Бұл өте үлкен қасиет. Оған арасында да жеткен адамдар да бар, жетпегендер бар. Егер енді жетпеген болсаңыз, бірақ енді барынша әрекет қылдыңыз болса, өкінбеңіз. Әрекетіңізден ол. Әрекет қылып, Құдай бағыңызға бермесе, енді біреуді артық, біреуді кем қылған Алла ғой. Мүмкін Алла сізге басқа жағынан бір жақсылық бергісі келіп тұрған шығар. Бірақ сіздің сол Құран үшін шеккен азабыңыз, Құран үшін күйіп піскеніңіз жазып қалмады. Амал дәптеріңізде. Ал егер Алла бағыңызды ашып, Құранды жаттаған болсаңыз, онда бұны өмір бақи жүктеп біліңіз.
соны көтеріп, өлілгенше өтсеңіз ғана арман мақсатыңызға жетесіз. Бір айтатын тілегім, біздің қазақтың жерінде Құран жаттаған қарилар, молдалар көп болған деседі. Бірақ қазір ондай емес. Білімді жігіттер жан жақтан оқып келіп жатыр. Аллаға шүкір. Бірақ аздау әлі қадыр мәселесі өте қиын. Ал Құран жаттағаны оның ішінде аз. Басқа елдерден, мұсылман елдерінен салыстырғанда біздің қазақтың Құран жаттағандары өте азбыз. Сол үшін мен енді басқа медреселер қайдам осы салып атқан ғимаратымызды Құран жаттауға арнағым кеп отқаны сонан. Қазақтың даласында тірі Құрандар жүрсекен, яғни қарилар жер басып жүрсекен, соларын әрбір басқан табандарының ізінен осы қазақтың даласы көркейіп, қазақтың жеріне Алланың нұры жауып тұрса, мүмкін сол қарилардың арқасында біздің қазекеңнің даласы осындай нұрлы дала болып көркейіп тұрар деген ойым бар. Алла Тағала баршамызды осы Құранға жақын етсін. Құранды үйренуші, не үйретуші, не соның қызметшісі етсін дегім келеді. Рахмет. Құрметті көрермендер, міне біз Құран жаттаудың артықшылығын, оның ұлықтылығын, Құран жаттаудағы қиыншылықтарды жеңуді естіп білдік. Арман ұстаз жақсы айтты, Арман ұстаз машалла керемет айтты деген сөзбен шектелмей, амалымыздан да көрдіңіз тапсын. Бұл сөзді мен сіздерге де, әрі өзіме де насихат етемін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور